Сәлеметсіздер ме, құрметті ФИТ факультетінің специальность мамандық студенттері, 3-ші лекциямыз бастаймыз электротехникадан. Бүгінгі тақырыбымыз қарапайым тізбектер. Қарапайым тоқ тізбектер дейміздер. Әдебиет сол бұрын өздеріңізге айтқан Евдокимов. Соның мінекей біз 3-ші тарау 39 бетте тұрмыз қазір. Сонда 3-те 1 суретте қарапайым электр тізбегі көрсетілген. Сурет жаңағы әдебиетте қарапайым электр тізбегі. Бұл жерде мынау кедергі, мынау тоқтың көзі. Жалпы ең қарапайым түрде электр тізбегі былай деп аталады. Тоқтың көзі болу керек, сол тоқты қоректенетін қабылдағыш болады. Мінекей, мынау тоқтың көзі, мынау қабылдағыш. Енді осыған қосымша қосыла береді. Мысалы, конденсатор, катушка, тағы да басқадай элементтер қосыла береді. Мысалға айталық, сол жаңағы сіздерге айтқан, сіздерде бар әдебиетте 45-ші бетте 3-те 2 суретте осы тізбек күрделенген. Қалайша күрделенген? Мінекей былай істелінген. Мысалы айталық, мынау батарея қосылған. Батарея жалғыз емес, бүйтіп 2 батареямен өрнектелген. 2 батарея. Сосын мына жерде мінекей мынау тоқтың мынау ключ дейді, кілті. Одан кейін былай мінекей предохранитель салынған. Одан кейін мінекей амперметр, одан кейін былай қарай мінекей мынау не? Бұл лампа. Әлгі жарықпенен, өзінің жарықпенен белгілі лампа. Сонан кейін былай келеді да былай. Сосын мінекей былай. Мінекей, мына жерде мынау лампа, мынау амперметр, предохранитель, мынау батарея, мынау мінекей осындай белгі, өздеріңіз схеманы өткен жол көрсеттім, переменный резистор. Енді біз алғашқыда былай естіп қой, мынау электронды кітаптар өздеріңізде бар, әрқайсыңызға мен таратып бердім. Сондықтан бұдан кейін әлгі суреттер күрделенген кезде оның бәрін салып жатпаймыз. Оған көп уақыт кетеді. Онда негізгі материалды айтудан көрмейміз. Сондықтан мінекей осы 3-те 2 суреттің басында осы электрлік тізбектер кішкене күрделенген. Онда қайткен. Онда жаңағы былай вольтметр қосылған, мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар. Вольтметр жаңағы кедергіге параллель жалғанған, одан кейін мынау лампа параллель жалғанған, солай кете береді. Әртүрлі жағдайда осы тізбектер кете береді. Енді қарапайым тізбекті алсақ, ең қарапайым тізбекті алсақ, осындағы тоқты есептейтін формула қалай болады? Мінекей, мынау S болса, мынау R кедергі болса, онда былай болады. Мінекей, S, R плюс R. Мынау осы қарапайым тізбекке, жазыңыздар, осы қарапайым тізбекке арналған Омның заңы. Бұл жерде мынау R
мынау сыртқы кедергі болса, мынау кішкентай егіз жазыңыздар. Кішкентай ер. Мынау батареяның тоқ көзінің ішкі кедергісі деп аталады. Ішкі кедергісі. Внутренний сопротивление деп аталады. Көптеген қарапайым тізбекке есептеулер осы формуламен жасалады. Мынау едігіз электр қозғалғыш күш, оның өлшем бірлігі вольт. Мынау екі ердің өлшем бірлігі, ол білесіздер өздеріңіз ом. Сонда мынау тоқтың өлшем бірлігі ампер. Енді мынандай тоқ көзін тұрақты тоқ көзі. Мұнда мына жағы плюс, мына жағы минус, мынау жаңа айттық вольтпен өлшенеді. Енді қарапайым тілмен айтқанда аккумулятор батарея. Аккумулятор батарея осылар мінекей тұрақты тоқ көздері болып табылады. Енді осы тұрақ көздерінің жаңағы ом заңын мінекей айттық, енді сіздерге мынандай формула қажет болады. Мына кітапта бұл 3/6, мынау жұмыс, яғни мынау қуат. Жұмыс, былай ғой, жасалған жұмыс жаңағы энергия айналып отырады, энергия жұмысқа айналып отырады. Мына жерде мынау Е, енді естейсіңіздер. Едігіз. Сонда мынау жұмыстың формуласы. ИТ. Мынау не? Мынау қуат. Мінекей мынау жұмыс болса, осы жұмысты уақытқа бөлгенде қуат шығады. Қуаттың өлшем бірлігін, жұмыстың өлшем бірлігін айтайын балалар. Мынау жұмыстың өлшем бірлігі мінекей. Бұның өлшем бірлігі мінекей джоуль. Бір джоуль. Ал мынау қуаттың өлшем бірлігі джоуль бөлінген секунда, бұл ватт. Әдебиет, анау әлгі орыс әдебиетінде біз ватт дейміз ғой, қазақ пен орыста, ал анау ағылшында ватт деп аталады. Енді осы қуаттың әртүрлі нелері кете береді. Вариация дейді, әртүрлі жағдайда кете береді. Мысалға айталық, киловатт дегенімізде, оның 3 дәрежесіндегі ватт. Мегаватт, оның 6 дәрежесіндегі. Үлкен мега ватт, оның 6 дәрежесіндегі. Ал енді мынау үлкен, егерде мынандай кішкентай жазса, милливатт, ол милливатт. Ол значит қанша?
иә осындай микроваттқа дейін болады. Міне қазір біз мысалға айталық мынау полупроводниковый электроника дейміз ғой. Әлгі мынау өздеріңіз пайдаланып жүрген мынау сотовый мобильный телефон, кішкентай компьютер, соның бәрінде кішкентай қуат бөлінеді. Сонда милливатт кетеді. Ну, ағылшынша әдебиетте былай кішкентай милливатт. И еще микроватт кетеді. Микроватт қателеспесе былай ғой деймін. Міне. Ағылшын әдебиеттерінде мынау милливатт, мынау микроватт. Сондай қуаттар кете береді. Енді орысша ол былай, орысша әдебиетте милливатт, микроватт орысша әдебиетте былай. МК деп жазылады. МКВатт. Енді мен сіздерге өткен жолда айттым, қазір де айтам, осы мен сіздерге беріп пайдаланып жүрген кітаптардың маған ұнайтын бір жері ылғи теориялық материалдан кейін ылғи есептің мысалы келтіріледі. Мінекей ары қарай осы жаңағы Евдокиевтің кітабында қарасаңыздар, келесі 47-ші бетте, 47 мен 48-ші бетте тамаша бір үш есептің шешілген. Прямо шешімменен. Сосын мен жаңағы осы студенттерге бергенде айтамын, осы мен сіздерге сабақ беріп ұсынып жүрген кітаптар сондай жақсы, себебі теориялық материалмен қоса, міне практикалық есептің шешімінде тұр. Енді өткен жолы келістік қой, біраз лекционный материал өтіп алғаннан кейін, сосын бізде осы есептерді шығарамыз. Енді кішігірім енді параграф демей, мынау бәрі пункт дейді ғой, кішігірім пунктті жеке бөліп жазайықшы. Былай деп жазыңыздар. Электроэнергия менен жылу энергияның байланыстары деңіздер. Электроэнергия мен жылу энергияның байланыстары. Так. Былай дейміздер. Зарядты, белгілі бір Q деген зарядты орын ауыстырғанда, электр өрісінде орын ауыстырғанда дейміздер. Белгілі бір Q деген зарядты электр өрісінде орын ауыстырғанда келесі энергия жұмсалады дейміздер. Келесі энергия жұмсалады. W, U, I, T. Электр өрісінің жасаған жұмысы, оны жазуға болады. Электр өрісінің жасаған жұмысы тоқ өткізетін сымды қыздырады. Тоқ өткізетін сымды қыздырады. Сондықтан VP NPE деп жаза аламыз. Яғни мынау үште тоғыз формуласы бұл несімен маңызды болып табылады. Бұл былай дейді. Анау жаңағы біз оның алдында біз тек қана Q зарядты электр өрісінде қарастырдық, иә? Енді келдікте жаңағы тізбек. Тізбекті қарастырғанда тізбек деген не? Тізбек деген қарапайым тілмен айтсақ сым ғой.
мынау батареядан шығады да сым арқылы жаңағы тоқ өтіп қайтадан батареяға келеді. Сонда мынау былай дейді, анау өрістік энергия, проводниктің ішіндегі энергия екеуі біріне бір ауысып отырады деген сөз. То есть, анау проводник неге қызды? Ол жаңағы электр өрісінің энергиясы арқылы қызды. Мынау мінекей сол формуланы айтып тұр. Енді жарай былай мінекей. Ом заңы бойынша деймізде, Ом заңы бойынша. У и көбейткен R. Осыны мынаған қойғанда болады. Үште 10 формуласын Ленц фамилия ол. Ленц или Джоуль заңы деп атайды. Енді бұны мынау кітап өздеріңізде бар болғандықтан қазір сөзбен айтылған ережесін оны жазудың сіздерге қажеті жоқ. Мен айтып өтейін сөзбен. Бұл ережені қалай дейді. Жаңағы өткізгіш проводниктің ішіндегі жылу энергия дейді. Кедергіге пропорционал дейді. Уақытқа пропорционал, а біздің немесіне тоқтың квадратына пропорционал. Осыны осылай деп түсінеміз. Кез келген проводникті қыздыратын энергия уақытқа пропорционал, кедергіге пропорционал и квадрат. Шынымен солай сіздер кедергіні көп болсаңыздар, анау қатты қызады. Уақыт көп өтсе, онда да қызу көп бөлінеді. Енді осыны қуат арқылы жазсақ, мінекейіңіздер өткізгіш сымның ішіндегі қуат мөлшері. Тағы да осыны былай деп жазуға болады. Енді тағы да бір келесі пункт дейміз. Былай деп жазыңыздар. Электр энергия мен химиялық энергия дейді. Енді бұлай, мынау біз әртүрлі тізбекте мінекей, бұлай ғана бүйтіп сызамызда, осыны әрі қарай сызып асырмыз ғой, осыны жаңағы кернеудің көзі дейміз, электр қозғалтқыш күш дейміз, кернеудің көзі дейміз, электр энергияның батарея дейміз кейде. Осының барлығы шын мәнінде, мынау енді айналып келгенде осының барлығы тоқтың химиялық көзі болып табылады. Өйткені кәдімгі батарея дейтініміздің өзі, енді оны былай ғой, гальванический элемент. Сонда мінекей осы жаңағы осы өзіміз қарастырып тұрған әдебиетте 50-ші бетте жазыңыздар. 50-ші бетте 3-9 сурет. 3-9 сурет. Сонда 3-9 сурет.
мен енді осы суреттегі атауын айтып өтейін. Кейде айтылған режим зарядки свинцового аккумулятора дейді. Режим зарядки свинцового аккумулятора. Енді жаңа айттық қой, енді біз өздерімізде осы әдебиетте әрқайсымызда болғандықтан бұндай күрделі, мынау күрделі сурет. Мына жерде жаңағы ыдыс салынған, ол ыдыстың ішіне салынған 2 электрод салынған, ол жерде жаңағы электрод кислота дейді ғой. Кислота көрсетілген, сосын ол кислотаның ішінде иондар бөлінеді. Мысалға айталық, мінекей, мынау 1 электрод, мынау 2 электрод, мынау мінекей ыдыс, мынаның ішінде кислота, мына жерде мінекей плюмбум 2 СО4 дейді, мына жағында мынаның бір жағында мінекей H2 СО4 мінекей көрдіңіздер ғой, 2 кислота тұр. Мынау свинцовый кислота, қорғасын кислотасы, мынау серный кислотасы. Сонда мына жерде жаңағы иондар, мысалға бір нейтральный бөлшек болса, ол екіге бөлінеді. Біреуі қайтеді, біреуі плюс ион болады, екіншісі минус ион болады. Сосын жаңағы плюс 2 электрод салғанда, анау электродтардың материалдары әртүрлі болады. Сондықтан бір жағына қайсы жиналады? Бір жағына плюс жиналады, химиялық реакция кетеді, екінші жағына минус жиналады. Қысқасын айтқанда, осы мына жақ электрод минус болып шығады, мына жақ плюс болып шығады. Бірақ ол минус плюс болып шыққанда, ол әлгі оңайлықпен шықпайды. Ол үшін кәдімгідей мынау немен жұмыс істеу керек? Химия жұмыс істеу керек. Анау химический реакциялар жүріп барып, сонан кейін ғана барып, жаңағы біз плюс-минус әлгі мынау батарея дейміз ғой, осы батарея осыдан шығады. Сондықтан енді былай ғой, екіншісі мен айтқанда тегін ештеме болмайды. Тегін ештеме болмайды. Мынау батареяда мынау жаңағы зарядтарды былай екі жаққа бөліп, бір жағы плюс, бір жағы минус болу үшін кәдімгідей